Ассаламу алейкум. Сіздермен бірге арайлы Астана бағдарламасы. Бүгінгі хабарымыз 100 жасаған Жамбыл Жабаевқа арналған мүшайра мен қарттар мен мүгедектерге көрсетілген қайырымдылық туралы болмақ. Бізбен бірге болыңыздар. Жамбыл Жабаев атындағы нөмір 4-ші мектеп гимназиясында Жамбыл Жабаевтың 171 жылдығына орай ақын өлеңдерін жатқа оқу жарысы және ақындар мүшайрасы өтті. Бұл жарысқа Астана қаласының біршама мектептері қатысып, өз өнерлерін ортаға салды. Беріпті, саған дәулет, соған жарай. Баланың бесіктегі белгілі ғой, санатқа ілінбеген, қожан қалай. Жата алмадым тұншығып, сендер келді дегенде, бір отырып, бір шығып, елен қағып өленге, мұндайды бір шарыста, кім қызбайды намысқа, көтермек шығып келдім, ақындарын қарышта. Бұл игі шараға Астана қаласының білім басқармасы мұрындық болып отыр. Білім басқармасының жылдық жоспарына сәйкес әдістемелік кабинеттің жылма-жыл оқушылардың көркем сөз оқуға, мәнерлеп оқуға, ақындыққа баулу мақсатындағы іс-шаралар бар. Сондай іс-шаралардың бір шамасы бүгінгі күнде Астана қаласы бойынша мектептердің барлық оқушылары қатыстырылып өтіп жатыр. Бүгін 4-ші мектеп гимназияда Жамбыл Жабаев атына байланысты арнайы түрде мүшайра өткізіліп жатыр. Осы мүшайраның өткізілуінде 4-ші мектеп гимназияның басшылары, Базаркүл Сағындық бастаған орынбасарлар, мектеп мұғалімдері үлкен арнайы іс-шараны ұйымдастырып, қаланың 50-ге жуық оқушылары қатысып отыр. Бұның бірінші түрі оқушылардың мәнерлеп оқуы, Жамбыл Жабаевтың өзінің жазған шығармаларынан жатқа мәнерлеп айту. Екінші, ақындық оқушылардың өзінің жеке шығармашылық төл туындыларына байланысты. Қалалық бәсекеде озық болған оқушылар республикалық додаларға жолдама алады. Сол себепті қатысушылардың жеңіске деген құлшынысы жоғары. Міне бүгін арнайы әділ қазылар біздің өсіп келе жатқан жас ақындарымыз бүгінде бір шама еңбектері бар. Сырым, Дәнияр, Нартай осы әділ қазылар арқылы біздің оқушыларда қазір жыр мүшайрасы өтіп жатыр. Осы мүшайраның өту барысында біз Алматы облысы Ұзынағаш ауданында өтетін үлкен республикалық деңгейдегі жыр мүшайрасына арнайы жас Жамбыл ақынды айқындап, сараптамадан өткізіп, бүгін соның бірін көрмекшіміз. Білім басқармасы оқушылардың шығармашылық қабілеттерін дамыту мақсатында биылғы жылдың өзінде бір талай шараның өтуіне ұйытқы болған. Ендеше алдымыздағы өтетін барлық ақындарға ұйымдастырылған осындай іс-шаралар кешегі күні Мұқағали Мақатаев бастаған осы 2017 жылғы 48-ші мектеп лицейде өткен Мұқағали Мақатаев атындағы оқулар болса, одан кейінгі КТЛ ұлдар лицейінде, қазақ түрік лицейінде өткен Төлеген Айбергеновтің 80 жылдығына арналған мүшайралар болатын. Міне бүгін Жамбыл Жабаев атындағы оқулар жалғасын тапты. Ендігі Абай Махамбет оқулары жалғасын тауып, оқушылардың осындай көркем сөзге деген, ана тілге деген, біздің бүгінгі барлық қазақ халқының тарихындағы үлкен ірі-ірі қайраткерлеріміз, кешегі ақын жазушыларымыздың салып кеткен сара жолымен олардың шығармаларын оқып танысып, оқушылар өзінің өн бойынан өткізіп, өзінің өмірінің қажеттілігіне жарататынына сенімдіміз. Жыр алыбына арналған айтулы доданың Жамбыл Жабаев атындағы мектепте өтіп жатқаны тегін емес. 110 жылдық тарихы бар мектепте оқушыларды шығармашылыққа баулу жолға қойылған. Оның бір дәлелі Жамбыл Жабаевқа арналған мектеп мұражайы. Осы мұражайды жандандырып, Жамбыл атамыздың 170 жылдығына байланысты көркемдеп барлық жұмыстарын қалыпқа келтіріп жатыр. Ол үшін мектеп басшысы
Базаркүл Сағындық қызы Сыздықова көп көңіл бөлуде. Мұғалімдерге тапсырма беріп, кілемдеріне дейін жасатып, өзінің жүрегі тоқтақпаған ақырғы кездегі сағатына дейін технология мұғалімі Ғалияға жасатып, осында әке берді. Жаңадан көрпелерін жасатып, керекті заттарының барлығын алып кеп орнына қойып жатыр. Сонымен қоса осы 170 жылды қағарса, мен 2015 жылы, 15 жылдың аяғында Жамбылдың мұражайына барып, барлық көшірмесін алып келдім. Мұражай қарқынды жұмыс істеп, күннен күнге ауқымын кеңейтіп келеді. Сонымен қоса, мынау мұражайға 170 жылдығына бірінші өлең арнап, бала Жамбылдан дана Жамбылға дейін деп, барлық шығармашылығын көркем түрде суретпен, сөзбен барлығын стендтер жасап, халыққа көрсетуге дайын қып қойдық. Сонымен қоса Шапырашты ұруынан шыққан бүкіл атақты адамдардың, аңыз адамдардың домалағана Бәйдібекпен қоса барлығының суреттерін әкеп, шығармашылығын балаларға көрсетуге дайындап әкеп бердік. Сонымен қоса балалар шығарма жазып жатыр, өлең шығарып жатыр, ғылыми жоба жазып жатыр. Біздің мектептен көп ақын жазушылар шыққан. Мұражай қабырғасында Жамбыл ақынның шығармашылығымен таныса жүріп, ақындық қабілетін шыңдаған шәкірттер де бар. Соңынан қуған ұрпақтары, мынау Мейіржан, Сырым бастаған атақты ақын айтыскер ақынның өкшесін Диас Төлепбергенов 170 жылдығында ақындар айтысы өттік. Сонда бас жүлдені алды. Сонымен қоса біздің мектебіміздің бағына тағы да өнерлі Нартай деген қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі келді. Сол арқылы әрі қарай Жамбыл атамыздың шығармашылығын дамытып жатырмыз. Балалар өлең шығарып, суретін дейін салып, енді осы жыл сайын Жамбыл оқуын өтіп, біз Жамбыл атаның, Абай атаның шығармаларын барлық көрермендерге, оқушыларға паш етіп жатырмыз. Бұл мұражай күнден күнге толығып келе жатыр. Барлық төсек орнына дейін Жамбыл Жабаевтың бүкіл кітаптары, сонымен қоса қағаз ақшалар, тиындар, енді мынау алтын адамға дейін барлық керекті мұражайға керекті заттың барлығын қойып жаңартып жатырмыз. Сонымен қатар Нұр Астана мешітінің имамдарының ұйымдастыруымен қала сыртындағы қарттар мен мүгедектерге арналған Мала Тимофеевка медициналық әлеуметтік мекемесінде қайырымдылық шарасы өтті. Шара барысында Нұр Астана мешітінің бас имамы Наиб Муфти Наурызбай Қажы Тағанұлы жиналған көпшілікке насихат айтты. Үлкен кісілерді, қарттарды сыйлауды бізге міндеттеген дініміз. Сондықтан сіздерге мінекей жасы үлкен ағаларымызды, аналарымызды мерекесімен құттықтайық, кішкентай мерекелік күй сыйлайық, көңіл сыйлайық деген мақсатта сіздердің алдарыңызға келдік. Бұл игі шаралар Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы Ержан Қажы Малғажылының тікелей тапсырмасымен жүзеге асып отыр. Мінекей бүгін Алланың әміріменен, Алланың бұйрығыменен, Алланың көмегіменен осы мінекей қарттар үйінің де келіп қайырымдылық шарасын ұйымдастырып жатырмыз. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас мүфти Ержан Қажы Малғажылы хазіретіміздің тапсырмасына байланысты жалпы төрт бағытта біз жұмыс жасаймыз. Соның бірі қайырымдылық шараларын ұйымдастыру. Мына көктемнің басы біздің аналарымыздың күні келе жатыр. Соның қарсаңында аналарға арналған, жалпы әкелерге арналған осындай қайырымдылық неше түрлі шаралар өткізіліп жатыр. Соның бірі мінекей бүгін Астана қаласының әкімдігімен бірлесіп, біз Астана қаласының Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының өкілдігі бүгін осы жерде жатқан 150-ге жуық қарттарымызға қайырымдылық шарасын ұйымдастырдық. Қазыналы қарттарға қамқорлық қылудың өзі қазақы болмысымызда бар қасиет. Сондықтан мемлекетіміздегі бейбітшілік кезеңде берекелі істердің көбеюі заңдылық. Ол шаралардың барысында жалпы концерттік бағдарламалар көңіл күйін көтеру үшін және де олардың жекелеген өздеріне әртүрлі сыйлар табысталды. Бұл жерде неге әуелі алла екінші біздің мемлекетіміздің елбасымыздың салиқалы саясатының арқасында осы жерде 150-ге жуық біздің қарттарымыз қаралып тәрбие алып жатыр екен. Бүгін әне осының барлығы біздің мемлекетіміздің халқына деген құрметтілігі, халқына деген бөлген көңілі, осыны көріп біз әрине қуанып жатырмыз. Дегенмен біз кішкентай болса да өзіміздің тарапымыздан қолдау көрсетейік деп бүгінгі осы қайырымдылық шарасын ұйымдастырдық. Алла баршамыздан қабыл етсін. Және де айтайын дегенім, осы шараға үлес қосқан әрбір азаматтардың Алла тілегін қабыл етсін.
Бұл қайырымдылық шарасы алғашқы рет өткізіліп тұрған жоқ. Қала маңындағы қарттар мен мүгедектерге арналған мекеме тұрғындарына жақсылық жасау бұл күнде дәстүрге айналған. Енді мен келгеніме майда 3 жыл болды, майдың 21 күні. Мен осында келгенім бір жамандық ішеме көргім жоқ. Услугалары бәрі жақсы. Бәрі оңды, тамақтар аузымыздан қалып жатыр тамақ. Мына здание биыл ремонттады, тіпті әдемі болды. Жан жағымыз, клубымыз қандай болды. Бәрі оңды, медобслуга бәрі жақсы. Нетет обслугалар бар, түні бойы, күні бойы ұйықтамайды. Мына сағатымыздағы Валентина Алексеевна бәріміздің түні бойы, күні бойы қасымызда, жолымызда, суығымызға күйіп, ыстығымызға күйіп жүр. Осы кісінің арқасында, осы кісі командовать етеді барлығын. Медсестраларды үлкені осы кісі. Сол біздің тәгі. Осы кісінің арқасында, мынау Толқын Асқаровна, директор, бұл кісілер, зампауслуған бұл кісілер. Сол бізге бәрімізге айтқанымызды екі қылмайды. Осы кісілерге, сендерге де бүгіннен бері концерт, қандай-қандай имам келіп отыр біздің. Сол кісілерге көптен көп рахмат. Даже есік алдымыздан қарымызды бәрін күреп беріп кетеді. Қар үйіріп басы. Сондай жақсылықтар, қандарын ғашып болсын. Алма көктен беріп жерленесін. Олды жақсы қызық қуанып бола берсін. Ойнақ бұл жүре беріндер. Қазақтар айтады, жаңылысы бай жамандық көрмеңдер айтады. Мекеме осыдан жарты ғасыр бұрын салынған. Алайда биылғы жылы оның ішінде күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілген. Бұл мекемеге 1968 жылы іргетасы қаланған, содан бері жұмыс істеп келе жатыр. Қазіргі таңда 150 адам осында тұрады, әртүрлі ұлттар. Соның негізгісі орыс ұлт, басқа ұлттар. Қазақтардан 26 адам бар, оның жаңағы 17-сі ер адам, 9-сы әйел адамдар. Былтыр бізде осы мекемемізде 3 ай бойы күрделі жөндеуден өтті. Содан кейін жаңа өздеріңіз көріп отырғандай, жақсы жетістіктерге жеттік. Бұрын бөлмелер 4 адамға есептелген болса, қазір 3 адамға жасап, бөлмелеріне қол жуатын жаңа қол жуысқа дейін қойылды. Жаңа жабдықтармен жабдықталды. Осындай үлкен отырыс залының жөндеуге берді, жөндеді жаңа отырыс залына. Осындай жарық бөлмелер алдық күрделі жөндеуден кейін. Күрделі жөндеу жұмыстары тікелей мемлекеттің қолдауының себебімен атқарылған. Бұл күрделі жөндеу 20-20 жаңағы бағдарламасы бойынша басталған болатын. Күрделі жөндеудің бастамасында жаңа Ақмола облысының әкімі Кулагиннің өзінің үлкен үлесі бар. Осыны бастап берген, осындай біздерге әлеуметтік жаққа жаңағы жөндеуге ақша бөлген. Бұрын бізге аз бөлінетін жаңағы көңіл, қазір осы жақсы көңілдер бөлініп жатыр. Біздің қызмет алушылар өте қуанышты, риза. Сонымен қатар басқа да ер азаматтар, басқа да жаңағы келіп көмектесіп жатыр. Кәсіпкерлер. Соның бірі жаңағы өзі Нұр Астанадан келіп, жаңағы көп бас имам бастаған Наурызбай Қажы Тағанұлы бастаған ер азаматтар келіп көмектесіп, осындай жаңағы игілікті шаралар бізге ұйымдастырып берді. Бұл мекеме тұрғындарына қол ұшын берген мейірімді жандар көп. Мұның өзі ата-бабаларымыздан мұра болған имандылық пен жанашырлық сезімдерінің әлі де бойымызда бар екендігінің көрінісі. Бұлар бірінші емес, былтырда келген Наурызға үлкен дастархан жайылған болатұғын. Одан басқа жаңағы зейнетақы қорынан келген азаматтар бар, олар үлкен көп үлес қосып бізге жаңағы қардан тазалап берді. Игілікті шаралар істеп. Мектептерден келеді. Назарбаев жаңағы интеллектуалдық мектебінен келіп бізге концерттік номерлер береді. Жаңағы тағы да көмек керек болса, қар күресуге басқа да көмектерге көмектесіп кетеді бізге келіп. Сіздермен бірге болған арайлы Астана бағдарламасы. Астанаңызды назардан тастамаңыз. Ассалаумағалейкум ва рахматуллахи ва баракатух.